12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кел ағай, отыр. Ескі серігіңмен сырласып отырсың ба? Иә. Өткенді еске алғаннан басқа бізге не қалды дейсің? Мынау соңғы кездері әке шешем аталарым түсіме жиі енетін болды. Кеше түсімде әкемді көрдім. Домбыраны ала келші дейді. Әкеміз арманда кетті ғой. Иә. Менің де бір арманым бар. Соны балаларға айтсам, жұмыстарына кедергі болам ба деп ойланып отырмын. Ол қандай арман? Туған елге тағзым етіп, топырағына бір аунап қайтсам деймін. Барсақ барайық, аға. Менің де көптен бері ойлап жүрген арманым сол. Балаларға айтып көрейік. Айтсақ айтайық. Өзің қалайсың? Денсаулығың жақсы ма? Шүкір. Қайда бара жатырмыз? Басымыз ауған жақ. Қызық адамсың. Қызық болған жаман ба не? Өй, жоқ. Отырайық. Дархан, сен консерваторияға түсірде әкешең қарсы болған жоқ па? Қарсы болды. Бірақ біздің үйде бәрін атам шешеді. Атам айтса болды. Қызық екен. Сен оны қайдан білесің? Қазір ата-ананың барлығы баласын бизнеспен айналысқанын қалайды ғой. Иә, ол рас. Бірақ бәрі бизнеспен айналса берсе, басқа жұмысты кім істейді? Дұрыс айтасың. Мәселенің барлығы ақшада емес. Адам жүрегінің қалаған нәрсесімен айналысса ғана бақытты болады.
Ақылдым сау. Алло, Сержан, қалың қалай? Дарханды көріп жүрсің бе? Бүгін күні бойы хабарласып ала алмай қойдым. Апасы да алаңдап отыр. Айя, Сержан, Дархан екеуіңе ақша салып жібердім. Қарындарың ашық болмасын. Жақсы, сау бол айналайын. Осы Дақабай көптен қабарласпай кетті. Амандығын білдіңдер ме? Иә, yeah, бүгінде ала алмадым. Сосын сержанға тапсырдым. Кешке кіріп шығам деді. Сабақтары көбейіп, мұршасы келмей жүрген шығар. Қазір мен хабарласып көрейінші. Балам, Әмірбай атаң екеуміз сендерге бір қолқа салғымыз келіп жүр. Айта беріңіз әке. Туған елімізді бір көрсек деп едік. Егерде уақыттарын болып жатса, екеумізді елімізге апарып келсеңдер. Апарайын әке. Тек Әмірбай атамыздың денсаулығы жолды көтерер ме екен? Жақсымын дейді. Бүгін өз келіп кетті. Жарайды ендеше. Сосын анау Жақып пен Жанболаттың да барған дұрыс болар еді. Ата бабалардың басына барып, Құран оқып қайтсын. Жақсы. Ендеше шаруаның бәрін құрметке тапсырайын. Сосын бәріміз бірге барып қайтайық. Жақсы балам. Саған не болған? Ауырып қалғансың ба? Шаршадым.
Неге алмайсың телефоныңды? Әкең хабарласыпты. Апаң да алмай жүр сені. Білмеймін, көрмей қалған шығармын. Бақтаға ақша салып жіберіпті. Қанша? Білмеймін. Жүр тамақ жейік. Қазір қолым жуып алайын. Не болған қолға? Кір. Не ұстағансың? Музыканттың қолы осындай бола ма? Сержан, басымды қатырмаш. Мен шомылам. Уф, жүрегің бір түрлі болып отыр, Бәтіш. Дәрі ішіп алсаңшы. Ішіп аламын ғой қазір. Не болды, Дарханмен хабарласа алдың ба бағана? Көтермей жатыр деп едің. Жоқ, алмай қойды ғой сол. Қиын болды ғой. Балалардың қазір бұзылып кетуі оп-оңай. Айтпа. Мына оң жақ көшеде тұратын Қатира деген келіншек бар еді ғой. Иә. Соның Алматыдағы ұлы құмар ойынға кіріп кетіп дейді. Қалай кіріп кетіп жүр? Білмеймін ғой. Ана тиын салып ойнайтын автоматтардың қасынан шықпайды екен. Әйтпесе тәп-тәуір оқитын бала еді ғой. Иә. Содан не болыпты? Енді не болғанда мыналардың жіберген ақшасын бәрін ойынға салып жіберген, оқудан шығып қалған. Сол. Құдай сақтасын, иә. Біздің Дархан ондайға бара қоймайтын шығар. И бармаса бармай ақ қойсын. Оның үстінде Дархан ақшадан тарығып жүрген бала емес қой. Иә. Шешіш. Рахмет іштен. Дархан, шайға кел. Дархан. Жанна. Жанна? Не болды? Жанна, сен неге жылап тұрсың? Мен үйдемін. Келіп алып кетейін бе? Жақсы күтеміз. Келем деймі? Е, жылап жатыр, бір нәрсе болып қалған сияқты. Thank you.
Дархан. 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 Жайсыз түс көрдің бе? Солай ғой деймін. Кел, отыршы. Отыршы. Қазір. Қазір мен солып келейін. Дархан. Жанна, саған не болды? Көшеде сөмкемді бір жігіттер жұлып алып кетті. Сөмкемнің ішінде пәтерге төлейтін ақшам бар еді, Дархан. Ақшасы құрсын, Жанна. Өзің амансың ба? Кір. Мә, су ішіп ал. Полицияға хабар беру керек. Керек емес. Хабарламаса болмайды, Жанна. Жоқ, хабарласпай қойыңдаршы, өтінемін. Неге? Қажеті жоқ. Ертең олар босандыққа шыққаннан кейін өшігіп артымнан аңдауы мүмкін. Неден қорқасың? Ондайлардың сазайын беру керек. Қойыңдаршы, болды. Жанна, сен өзі шын айтып отырсың ба? Сержан. Басты ешқай жерін ауырып тұрған жоқ қой. Бәрі дұрыс. Мен саған төсек салып берейін. Тынығып ал. Қой. Түн ортасында жылап саған не болды? Екі аттам жерде. Не қалаға бара алмай, не баламен сөйлесе алмайым. Қиналып жүрме білмейм, түсіме жиі кіреді. Сөйлесе алмаған соң ғой, түсіңе кіріп жүргені. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада деген осы. Білмейм, бақыт. Неге қобалжи беремін мен? Былай істейік. Біз ертең Алматыға жүреміз. Ары қарай әкемді Әмірбай атамды алып Қарағандыға шығамыз. Сен де бізбен бірге жүр. Балаларды жеңгеме тапсырайын. Дарханды көріп, сөйлесіп, төркіндіп, кішкене демалып қойды. Жарайын? Жарайды. Жанна, сен осында демалып ол. Біз арғы бөлмеде ұйықтаймыз. Қорықпай ұйықтай бер. Мұнда саған ешкім жетпейді. Жақсы жатып жайылдыр. Рахмет. Айтпақшы Елмері ұмытып барам. Зереге картоп жегі болмайды. Алаңдама, хабарласып отырамыз ба? Сосын есіктері жабуды ұмытпаңдар, е, ашық қалмасын. Жарайды, уайымдама. Біздің ғафар уайымдайтын нәрсені табады ғой. Қане, кел балалар. Аналардың бәрі сондай ғой. Ал жақсы. Балалар саған аманат енді. Жақсы, жолдарың болсын. Әмин. Алло, апа. Амансыздар ма?
мені уайымдап жатқан шығарсыздар. Иә, кеше сабаққа бара жатып телефонымды дыбысын өшіріп үйде тастап кетіппін. Қашан шықтыңыздар? Жақсы апа, күтеміз онда. Кеше олар ұйықтай алмаған шығар. Күні бойы сені сұрады. Иә, сол телефон дыбысын өшіріп ұмытып кетіппін ғой. Жанна тұрды ма? Иә. Жанна, шайға кел. Бүгін сабаққа барасың ба? Сабақ жоқ. Рахат болсыңдар да, бізде күнде сабақ. Сәлем. Сәлем, Жанна. Қалай ұйықтадың? Жақсы. Анандай болған жағдайдан кейін қалай ұйықтайсың? Бүгін сабаққа барасыңдар ма? Иә. Мен бармаймын. Апам келе жатыр екен. Айтпақшы, сенің әкең, менің әкем, аталарымыз бәрі Қарғаны жаққа бара жатыр екен. Білем, кеше әкем хабарласқан. Жігіттер, бүгін мен осында қалсам бола ма? Жанна, сен таксиге салып жіберейін бе? Мен үйге барғым келмейді, пәтердің иесі ақшасын сұрайды. Жарайды, біз кешке келеміз. Жақсы, рахмет. Өзіңді көріп, көңілің бір жайланып қалды ғой бала. Апа несіне уайымдай бересіз? Қалай уайымдаймасың, жаным ау. Рахмет. Мына қалада неше түрлі адам бар. Ғаламторда шықсаң, төбе шашың тік тұрады. Оның үстіне Бәтима да келіп, түрлі-түрлі әңгімелерді айтып, зәрем шығып кетеді. Бәтима апайлар аман есен бе? Аман, аман. Әлгі Қатираның баласы Елдос бар ғой? Иә. Yeah. Сол бала бұзылып кетіпті. Әке-шешесі жіберген ақшаны құмар ойынға салып, оқудан шығып қалған дейді. Осындай әңгімелерді естіп, үйде отырып, зәрем шатты бала. Қорықпаңыз апа. Атам қалай? Атаң жақсы. Әкем, аталарым түсіне кіріп жүр дейді. Туған жерін сағынған шығар енді. Жақыбаға бәрі бірге кетті ғой? Иә. Бар жұмысты құрметке тапсырып бірге кетті. Айтпақшы. Саған да айтпап едік, атаң да білмейді. Нені? Құрмет ағаңның әйелі кетіп қалыпты. Өткенде келіншейді атаң Құрметке ауылда қал деп еді ғой. Келін менімен ақылдаспай, ауылда қалам деп айттың деп өкпелеп кетіп қалыпты. Ауылда тұрғысы келмейді. Енді қайтып келетін шығар? Кім біледі? Құрмет те артынан іздеп бармады. Келіннің телефонын жазып алған, хабарласып сөйлесейін деп отырмын. Дұрыс апа, сөйлесіңіз. Айтпақшы. Балам. Нан салып ала ғойшы. Тамақ алып ішесің. Өзің де жүдеп қалыпсың. Үйдің тамағы жоқ, қиналып жүрген шығарсың. Жоқ апа. Мұнда тамақ көп, оның үстінде. Әкем де өзі бей ақшы салып тұрады. Дархан, мұна жақта достарың бар ма? Бар. Дана деген досым бар. Апа, ол қыз сондай жақсы. Сержан қайда? Келмеді ғой. Жа, ол сабағынан шыға алмады. Әлгі Дана қаланың қыз ма? Иә. Yeah. Байқа. Құрмет ағаның әйелі ұқсап, ауылдан қашып кетіп жүрмесін. Апал, мен досым ғой жай. Дос болған жақсы бола. Мына үлкен қалада доссыз болмайды ғой. Апа, сіз қашан қайтасыз? Мен сізді шығарып салайын. Ертең қайтам. Әуре болма балам, сабағыңнан қаласың. Осында нағашыларың бар, солар шығарып салады. Ал, жақсы балам. Телефоныңды ұмытпай өзіңмен бірге алып жүре ма? Жақсы.
хабарласып тұр. Әрин. Алло, Сымбат, сәлем. Бұл Гауһар жеңешен ғой. Иә, қалаға келгенмін. Сенімен бір кездесіп сөйлесейін деп едім. Бәйтерек дәмханасының жаздық алаңда күтем. Жақсы, жарай. Көш күнді жыл қайдаймын ой, ақу дағала менен. Ауылың, әмірбай, есінде ме? Осы жерде нағашымыздың ауылы болып еді ғой, а? Осы тұста бір төбе болушы еді. Төбе дейсің бе? Иә. Әне? Анау, мәнеке, көрт бірсің бе төбені? Иә. Мәнеке, сол. Әй, шіркін, арқаның желі, ай. Тух, бір рақаттанып қалдыма өзі. Біздің ауыл бар мекен өзі? Қазір көреміз. Сәл сабыр еті. Ой, шіркін, ай, десейші, а? Қайран арқа, арқа. Осы оқылған Құран сүресін ең сүйікті Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам пайғамбарымызға, пайғамбарларға, сахабаларына, әулие әмірлерге, әке анамыздың арбағына бағыштадық. Жатқан жерлері жайлы топырағы торқа болып, я Алла тағалам, қабір азабына саттап, жантан жаннаттан қала көріңізші, Алла тағалам менің. Раббана атина фи дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва инна азаба нар. Аллаху акбар. Алла. Сәлемдім. Сәлем. Сен іздеп келіп едім, сөйлесуіміз керек. Не тұрал? Жанна тұрал. Жақсы айта бер. Дархан, білесің бе? Мен көп ойландым. Меніңше осы Жанна өте қауіпті қыз сияқты. Неге? Білмеймін, өйткен екі жанына бар сияқты. Бірі қарапайым, бір нәрсе бола қалса сенің алдыңа жүгіріп келетін қорғансыз қыз. Ал екіншісі? Ал екіншісі қымбат бутиктерден киініп алып, астына қымбат көлігін мініп, қымбат мейрамханаларға баратын жанына. Түсінбедім, мұның бәрін неге айтып тұрсың? Жоқ, мен саған негізі бұның бәрін айтқым келмеген. Білесің бе, Дархан, мен сенің осылай көз алдында құлдырап бара жатқанын көрген сайын шыдай алмай жүрмін. Өтінемін, кішкене болсын айналаңа қарап, көзіңді ашшы, ол сені алдап жүр. Жоқ, Дан.
Жанна сен ойлағандай қыз емес. Я ол қазір қиналып жүр және менен басқа оған көмектесетін адам жоқ. Түсіндім. Әрі қарай өзің білесің. Бірақ мен саған айтарымды айттым. Менің сөзімді ұмытпа. Сау бол, Дархан. Дана! Дана! Сәлеметсіз бе, жеңеше. Келіп отыр. Бізге бір таза шынымен құрбасан бересіз бе? Қашан келдіңіз? Үй іші бәрі аман есен бе? Бүгін келдім. Бәрі аман. Атамыз балаларын етіп Қарағандыға кетті. Мен де солармен қалаға жетіп алдым. Осында ұлым оқиды ғой. Соны көріп кетейін деп. Балаңыз таң қалған екенсіз ғой. Иә. Өзің қалайсың? Өзім жақсы, жұмыстамын. Құда-құдағи аман ба? Аман, жеңеше. Сымбат, сенімен сөйлесетінді ешкімге айтпаған едім. Білмеймін, мұным дұрыс па, дұрыс емес пе? Айта беріңіз. Рахмет. Рахмет. Сен менің де қалалық қыз екенімді білесің бе? Жоқ. Мен де өзің сияқты қалада туып өскем. Кейін бақытқа тұрмысқа шыққан соң қалада тұрдық. Қазақтың дәстүрі бойынша қара шаңырақта кенже ұл отыру керек екен. Ауылға көшуге тура келді. Басында қатты қиналдым. Талай рет кетіп те қалғым келді. Бірақ бақыт пен ата енемді жерге қаратқым келген жоқ. Сіз мықты екенсіз ғой. Қазір қалада тұр десе, бір күнде тұрмас едім. Төркінге бір күн келіп қонып кетем, ертесі күні ауылға тайып тұрамын ғой. Мен ауылда мүлде тұра алмайтын сияқтымын. Неге? Ата-анам, туған-туыстарым бәрі қалада ғой. Сымбат, қала деген екі аттам жерде емес пе? Қалаған уақытында барып келесің. Сен маған шыныңды айтшы. Кетіп қалғаныңа өкінбейсің бе? Білмеймін, жеңеше. Мен кетіп қалғаннан кейін құрметтің артынан іздеп келетініне сенімді болып едім. Бірақ ол тіпті хабарласпай да қойды ғой. Енді ол намыс қой бала. Оның үстіне дүйім жұрттың алдында жерге қаратып кеттің ғой. Оныңыз рас. Мен қателескенімді енді түсінгендей болдым. Рахмет. Бір жолы әуежайда бейтаныс әйелмен әңгімелескенім бар. Сүйген адамын тастап, шетелге көшіп кеткен. Бірақ оны ұмыта алмай, оны сыртынан көруге қалаға келіп тұрады екен. Сол әйелдің маған айтқаны, сүйіктіңнен айырылма. Әйтпесе, өмірің өкінішпен өтеді деген еді. Саған да айтарым сол, Сымбат. Енді мен не істеуім керек? Құрметке қоңырау шал. Қателескеніңді айтып, кешірім сұра. Ол қолымнан келе қоймас. Мен үйде ерке болып өстім ғой. Құрметтің сондай шешім қабылдағаны маған қатты ауыр тиді. Алдын ала айтып қойса дайын болар ма едім. Иә. Бәріміз де бір үйдің еркесі болып өстік. Енді еркелікті қоятын уақыт келді. Ойлан. Иә. Апам мен атам маған қатты ренжіп жүрген шығар иә. Ренжуін ренжиді ғой. Келіні бір күн түнеп келіп қалыпты деп елдің бәрі шулап жүр. Оларға да оңай емес. Иә. Рахмет сізге келген жеңеше. Мен көп нәрсені түсінгендей болдым. Енді мен ойланайын. Рахмет айналайын саған да. Жақсылап ойлан. Иә. Рахмет сізге. Ал жақсы. Сау болыңыз. Сау. О, Дархан, келдің бе? Жанна, сен әлі үйдесің бе? Иә, кешке дейін үйде отырып, ішім пісіп кетті. Жақсы болып қалдың ба? Бәрі жақсы. Өзің қалайсың? Анаңмен кездестің бе? Иә, кездесіп әңгімелесіп қайттық. Дархан, бүгін тағы осында қалсам, Сержан қарсы болмай ма? Қарсы болмайды. Неге қарсы болсын? Сержан, сөйлесіп келейікші.
Сержан, Жанна бүгін тағы қонса ренжімейсің бе? Неге ренжейін? Бірақ Дархан саған бір нәрсе айтпасам болмайды. Мен Жаннаға сенбеймін. Неге? Осы қыз біздің бірдеңе жасап жүрген сияқты. Таңертең үйден шыққанда есіктің алдында бір көлік тұрды. Ішінде екі жігіт отырды. Кешке келгенде әлгілер тағы да көрдім. Сержан, не болсаң айдаладағы жігіттердің сезіктен? Жаңа дана да бір нәрселерді айтып. Енді сен. Дархан, байқа. Ол қыз сені алдап жүр. Сен тым қатты беріліп кеттің. Сабаққа да барғың келмейді. Есің жинашы кішкене. Сержан, сен не деп тұрсың? Жақтыртпасаң айт. Түнейтін жер тауып алам. Кешір. Мен саған бөтен емеспін. Қатты өзгеріп кеттің сен. Кім? Электрик қой. Ассалаумалейкум. Дархан деген кімсің? Мен. Ал сен кімсің? Сержан. Қайсың, Сержан? Жігіттер не керексіңдер? Бізге? Дархан! Ашыңдар, бәр! Ашыңдар дейм, бәр! Дархан! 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 Ашыңдар дейм, бәр! Кімін қалдырмақсың мұнан? Дархан! Болды, болды! Дархан! Болды! Дархан! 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 Айттым оны саған, сен бе деп сол қызға! Қазір, қазір! Алло! Жедел жәрдем. Иә, мамыр 4, 20-шы үй. Дарханға келіңіздер. Жайсыз түс көрдік бе? Алғып қалған жоқсың ба? Қазір
Қазір. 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 Әке. Әке, не болды? Әке, не болды? Тағы да жүрегің бі? Жеді жерім жардайық. Жоқ. Жобала мәріп алмайы қойындар. Барып, жата беріндер. Жасым білген адамын қой. Но туған жерге келіп, өткен кеткенде ес қалып, соны көтер алмай қойдың бай демес. Шамас. Жүрекпен ойнауға болмайды. Мен дәрігер шақырдым. Жоқ, балам. Қажет жоқ. Міне, жақсы болдым, балам. Барып, демала қой. Демалыңдар, балам. Әке. Бара, бара қой.